Жаңадан құрылған Абай облысына 8 аудан кіреді. Қазіргі міндет аймаққа қарасты өңірлерді дамыту, өзекті мәселелерін шешу. Аудан әкімдері атқарылған жұмыстары мен алдағы жоспарларын журналистерге таныстыруда. Бесқарағай ауданының әкімі Абай облысы бойынша өңірлік коммуникациялар қызметінде бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерімен брифинг өткізді. Аудан басшысы бақ өкілдеріне Бесқарағай ауданының 2022 жылға даму көрсеткіштерінен хабардар қылды. Айтуынша, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының жаңа Қазақстан, жаңару және жаңғырту жолы атты Қазақстан халқына жолдауын іске асыруға бағытталған ауқымды шаралар ауданның жан-жақты дамуына үлкен мүмкіндіктер туғызуда. 2022 жылы аудан бюджеті 4 миллиард 273-те 4 миллион теңгені құрады. Тұрғын үйді пайдалануға беру 4033 шаршы метрді немесе 80% құрады. Жұмыс істеп тұрған шағын және орта бизнес кәсіпорындарының қасаны 110%-ға артты. Ауыл шаруашылығын жалпы өнемі 2022 жылғы қаңтар-желтоқсан айларында 36 миллиард 634 миллион теңге құрады. Осыған ұқсас кезең өсу қарқыны 93.4%. 2021 жылғына қарағанда 39 миллиардқа теңге құрады. Нақты көлем индексі 85.2%. 2022 жылы жалпы ауданы 6150 гектар 6 учаске қайтарылды. Сонда яқы өткен жылдың 4.90-ында атаулы әлеуметтік көмек 153 отбасына тағайындалды. Бұл 90 миллионға жуық теңгені құраған. Жалпы 276,1 миллион теңгеге аудандық маңызы бар 9 шақырымға жуық жолды ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша орташа жөндеуден өткен. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша орташа жөндеу жұмыстары аудандық маңызы бар жолдар 7 километр. Жалпы сомасы 102 миллион теңге бөлінген. 2022 жылы ауданның 17 мектепке 47 жобаға жөндеу жұмыстарын жүргізуге облыстық бюджеттен 144 миллион теңге бөлініп, толық игерілді. Осы жылы 2 мектепке 2 жобаға 13 миллион 400 мың теңге, миллион теңге бөлініп жөндеу жұмыстары жүргізеді. Жыланды ауылында офтек тарты бойынша 400 миллион теңге 100 орындыққа жаңа мектеп салынды. Мердігер Евротехстрой деген компания. Соңғы 2 жылдағы білім сапасына көрсеткіштерін салыстырға отырып, оның динамика атап өткен жөн. Егер 2020-2021 оқу жылында білім сапасы 68.4% құраса, 2021-2022 оқу жылында 77.7 құрады. Бұл 2.3%-ға жоғары болып тұр. Журналистермен кездесуде Талғат Мұратов Бесқарағай ауданының 2023 жылға арналған даму жоспарымен бөлісті. Негізгі іс-шаралардың бірі Қоянды ауылынан Ресей Федерациясына дейінгі республикалық трассаны орташа жөндеу, Бесқарағай ауылындағы үлкен саябақ түріндегі жастарға арналған әлеуметтік нысан салу болып табылады. Сондай-ақ, Үржар ауданына тоқталсақ, ауданның негізгі экономикасы мал шаруашылығымен қатар егін шаруашылығы құрайды. Оның ішінде егістік көлемі 191 мың гектардан асады. Атап айтқанда дәнді дақылдар, майлы дақылдар, көкөністер және мал азықтық дақылдары өсіп өндірілуде жақсы нәтиже көрсеткен. Үржар ауданы облыс көлеміндегі ауыл шаруашылығы бағытындағы ірі аудандардың бірі. 27 ауылдық округі бар, 53 елді мекенде 700 мыңға жуық тұрғыны бар. Барлық жер көлемі 2 141 372 гектарды құрайды. Бюджет 2022 жылы аудан бюджетінің нақтыланған шығыстары 11 миллиард 523 миллион теңгені құрап, жыл қорытындысында 99.7% игерілді. Аудан бюджетінің ішкі табысы 2 миллиард 518 миллион теңге көлемінде жоспарланған болатын, іс жүзінде 2 миллиард 682 миллион теңге салық жиналды. Жоспар 106.5%-ға орындалды. 2021 жылмен салыстырғанда 2021 жылы 1 миллиард 993 миллион теңге болатын, салыстырғанда өсу қарқыны 134.689 миллион теңгеге артты. Соңғы 3 жылда ауданның ішкі табысы 2022 жылды 2019 жылмен салыстырғанда 2 есеге ұлғайды, немесе 1 миллиард 308 миллион теңгеге өсті. Құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкімдері, ауыл шаруашылық бағытындағы аудан болады. Біздің енді экономикамыздың ең басты құрайтын бағытындағы осы
экономикамыздың негізін қалайтын ауыл шаруашылығы 112 миллиард 600 миллион теңгенің ауыл шаруашылығы өнімдері өндірілді. Оның мал шаруашылығы 45 миллиард 500 миллион теңге, өсімдік шаруашылығы бағытында 67 де 100 миллион теңгенің құрамында. Егілген егістік көлемі 191 мың гектарды құрайды. 2021 жылмен салыстырғанда 102% 3850 гектарға артты. Барлық көрсеткіштер ауыл шаруашылығы бағытында, ол мынау егістік бағытында, мал шаруашылығы бағытында бәрінде өсім бар. Ауданның шаруашылық құрылымдары бүгінгі күні мемлекет тарапына беріліп жатқан барлық бағдарламаларды толықтай пайдалануда. Оның ішінде мына несие қаржыландыру мәселесі, екінші мемлекет тарапынан субсидиялар. Бірінші, ауданның шаруашылық құрылымдары іскер жобасы бойынша 112 миллион теңгеге 28 жоба іске асты. Агробизнес бағдарламасы бойынша 20 жоба 672 миллион теңгеге. Кең дала бағдарламасы бойынша 1 жоба 20 миллион теңгеге. Тағы да басқа бағдарламалар бойынша қаржылық институттардың барлығы 805 миллион теңгеге 49 жоба қаржыландырылды. 2022 жылдың қорытындысы бойынша өндірілген өнеркәсіп өнімінің көлемі 2763,3 миллион теңгені құрап, өсу қарқыны 117,1% құрайды. Ауданда кәсіпкерлікте қарқынды даму үстінде, аудан көлемінде жұмыс істеп тұрған шағын кәсіпкерлік нысандарының саны 5926 бірлік. Сондай-ақ туризм саласында Алакөл шипажайындағы кәсіпкерлік нысандардан аудан экономикасына 2 миллиардқа жуық инвестиция түсірген. Туризм саласына келетін болсақ, енді өздеріңіз білесіздер, Алакөл шипалы суы бар. Мына кейінгі жылдары мына індетке байланысты шекара жабық болғаннан кейін көп бізге демалушылар келіп, мына ақырғы жылдары демалушылардың саны жылдан жылға өсіп келе жатыр. Бүгінгі күні 423 кәсіпкерлік нысан Алакөлде жұмыс жасап жатыр. Оның 220-сы демалыс орны болса, қалғандары кәсіпкерлік нысандар. Ұржар әуежайына қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіліп жатқанын өздеріңіз білесіздер. Бүгінгі күні ұшып-қону жолағы 1,5 мың метрден 2100 метрге дейін ұзартылды. Ені 35 метрге дейін кеңейтілді. Енді бүгінгі күні мына 5 қабатты бақылау мұнарасы жаңадан салынды. Әуежайда бүгінгі күні ұшақтарды тәулік бойы қабылдауға мүмкіндік жасау үшін мына жарықтандыру жабдықтар және видео бақылау орнату жұмыстары жүргізілуде. Бұл енді ұшақтардың тәулік бойы ұшып қонуына жағдай жасайды. Бүгінгі күні Алматы-Семей ұржар бағытында ұшақ рейстері қабылдануда. Сонымен қатар әуежай терминалдық ғимаратына жаңғырту жүргізу үшін жобалық сметалық құжаттар жасалуда. 44 миллион теңге бөлінген. Ол сметалық құжаттар жасалып жатыр. Ғимарат ескі. Бүгінгі күні біздің аэропортымыз бойынша, әуежай бойынша барлық жағдай жасалған үлкен ұшақтарды қабылдауға. Бірақ негізінен мына ғимарат ескі болғаннан кейін 70-ші жылы салынған, бұлардың мүмкіншілігі 30-50 адамды бір сағатта жібереді. Үржар ауданында Үржар әуежайын қайта жаңғырту жобасы жүзеге асырылмақ. Оған 4734,3 миллион теңге көлемінде қаражат жұмсалмақ. Атап айтқанда, атқарылатын жұмыстар ұшақтардың қону жолағын ұзарту, жарық сигналдық жабдық жүйесін орнату, екі әуе кемесіне арналған перрон бір уақытта екі ұшақты қабылдауға мүмкіндік береді. Аудан әкімінің сөзіне тиек етсек, мұндай жұмыстардың атқарылуы ауданның дамуына үлкен үлес қоспақ. Және де Көкпекті ауданында да бірқатар жұмыстар атқарылып жатыр. Ауданда 9 ауылдық округ, 28 ауылдық елді мекен бар. Халық саны 14 мыңға жуық. Жыл қорытындысы бойынша әлеуметтік экономикалық дамудың негізгі көрсеткішінің оң серпіні байқалады. Ауданда мал тұқымын асылдандыру жақсы жолға қойылған. Симментал тұқымды сүтті бағыттағы және Герефорд Қазақтың ақбас тұқымды етті бағыттағы ірі қара малдарын өсіретін шаруашылықтар қалыптасқан. Өткен жылы ауданда 8 мың тоннаға жуық ет, 51 мың тоннаға жуық сүт, 5800 дана жұмыртқа өндірілген. Бір айтарлығы, Көкпекті ауданында егін шаруашылығы саласында соңғы технологиялар қолданылуда. Аудан әкімінің айтуынша, 2022 жылы Көкпекті ауданында 87 мыңға жуық гектар егістік жер игерілген. 2022 жылы жалпы ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемі 36 миллиард 700 миллионға орындалып отыр. Былтырғы жылы 34 миллиардтан астам жалпы өнімдердің көлемі болатын болса, биылғы жылы
артыгымен орундалып отур. Өсүү каркыны 108% курап отуруп, жалпы өздөрүңүз билесиздер, энди ауыл чарбачылыгы эки саладан турат. Биринчиси өсүмдүк чарбачылыгы, экинчиси мал чарбачылыгы. Сол 36 миллиардтын 13 миллиард өсүмдүк чарбачылыгынан түшүп отур. Мал чарбачылыгынан 24 миллиард түшүп отур. Жалпы энди эттин көлөмү былтыр жылгы жылы салыштырганда 21 менен салыштырганда 8000 жуукка жуук тонна эт өндүрүлүп отур. 51 миңга жуук сүт өндүрүлүп отур. 5800га миң дана жумуртка орундалып отур. Энди Көкпекті ауданында өздөрүңүз билесиздер, ауыл чарбачылык саласы өтө жакшы дамыган, каркында дамып жатыр. Балык чарбачылыгын дамытуу максатында Тассай ауылында 300 миллион теңгеге балык заводу салынууда. Жаңа кәсіпорын келер 42 айына қарай іске қосылып, 50-60 адам жұмыспен қамтиды. Сонымен қатар, тай етінен шұжық жасайтын цех салынбақ. Ал келесі жылы іске қосылатын сүт зауытында күніне 30 тонна сүт өңделетін болады. Мемлекет басшысы еліміздің барлық елді мекендерін таза ауыз сумен қамтамасыз ету керек деген тапсырмасына сәйкес, биылғы жылы күшті өңірлер елді дамытудың драйвері ұлттық жобасы аясында Көкпекті ауданының 5 елді мекені таза ауыз сумен қамтамасыз етіледі. Келесі жылы тағы 4 ауылға су құбырлары тарту жоспарлануда. Биылғы жылы өте көп бізде. Биылғы жылы біз 5 ауылға ауыз су мәселесі бойынша су кіргізетін боламыз. Биғаш ауылына, Қарамойыл ауылына, Мамай ауылына, Шәріптоға, Шұғылбай ауылдарына осы ауылдарға жалпы 2 миллиард 200 миллионға жуық қаражат қазір ақша бөлініп тұр. 5 ауылға су келетін болады. Мен көрдіңіздер ме? Енді осынша жылдың ішінде осы ауылдарға су барылмаған. Неге барылмай қалды ол кезінде? Енді оның өзі бір сұрақ шығар. Бірақ мен өзім ойлаймын, осынша уақыттың ішінде бір ауылда су жоқ болу деген сөз ол енді үлкен кемшілік ол. Атқарушы біздің атқарушы биліктің кемшілігі деп өзім солай есептеймін. Биыл сондай-ақ Көкпекті ауылынан батысқа қарай 6 шақырым жерде 3 қабаттан тұратын 60 орындық заманауи балдәурен жазғы демалыс лагері бой көтереді. Қазіргі уақытта демеушілер есебінен жобалық сметалық құжаттама жұмыстары әзірленуде. Жалпы ағымдағы жылы ауданның 10-нан астам елді мекенінде мектеп жанынан толық күнді шағын орталықтар ашу жоспарлануда. Сондай-ақ Бородулиха ауданында жолдарды жөндеу және елді мекендерді абаттандыру жұмыстары талапқа сай жүргізілуде. Жергілікті тұрғындарға қаржылық және материалдық қолдау көрсетілуде. 150-ден астам жұмыс орнын ашу жоспарлануда. Бұл туралы Абай облысының өңірлік коммуникациялар қызметінде Бородулиха ауданының әкімі Ахметқали Нұрғожин бақ өкілдеріне арналған баспасөз мәслихатында айтты. Біздің ауданда 2022 жылы шаруа қожалықтарының басшылары, аудан кәсіпкерлері жалпы сомасы 100 миллион теңгеге көмек көрсетті. Мысалы, балалар жылына қарай Петропавловка ауылындағы бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында шаруа қожалықтары демалыс саябағына және шағын орталыққа жалпы сомасы 12 миллион теңгеге балалар ойын алаңдарын салды. Сондай-ақ Аманов атындағы орта мектептің жарты ғасырлық мерейтойына 18 миллион теңгеге автобус сыйға тартты. Меценаттар, шаруа қожалықтың басшылары, кәсіпкерлік, спорттық дамытушылық, музыкалық жабдықтар сатып алды. Кентішілік жолдары қысқы күтіп ұстау, балалар алаңдарын жаңарту бойынша жұмыстар жүргізді. Тыл еңбеккерлеріне, мүгедектерге, зейнеткерлерге, аз қамтылған және көп балалары отбасыларға барлық жерде материалдық және қаржылық көмек көрсетілді. Мемлекеттік және халықтық мерекелерді өткізу кезінде көмек жасады. Мәселен, Карастыли ауылында жалпы сомасы 5 миллион теңгеге демалыс саябағын қоршау және шағын сәулеттік безендіру жобасы іске асырылды. Ұлттық жобалар мен жеке бастамалар аясында 2022 жылы 776 жұмыс орны ашылды. 14 ұлттық жоба аясында 247 адамды жұмысқа орналастыру жоспарланған. Іс жүзінде 115 адам жұмысқа орналастырылды. Ахметқали Нұрғожин ағымдағы жылы ауданда 156 жұмыс орнын құрылып, жалпы сомасы 8 миллиард 232 миллион теңге болатын инвестициялық жобаларды іске асыру жоспарда екенін атап өтті. Айта кетерлігі, жергілікті халыққа атаулы әлеуметтік көмек көрсетіледі. Аз қамтылған балалардың 786 бала үшін ыстық тамақ, киім, кешек, кеңсе
керек жарақтарын жазғы лагерге жолдауларын сатып алу жалпы білім беру қорының қаражаты есебінен ұйымдастырылды. Тұрғын үй кезекте 158 адам тұр. Оның ішінде халықтың әлеуметтік осал топтары, оның 50-і көп балалы отбасылар. Кезекте тұрғандардың ішінен бір қабатты шығыс бағдарламасы бойынша 5 көп балалы аз қамтылған отбасы жалдамалы тұрғын үй алды. Сонымен қатар биыл ауданда көше жарығын орнатуға 103 миллион теңге бөлу жоспарланған, жолдарды жөндеу жұмыстары жалғасуда. Ал мемлекет басшысының тапсырмасы іске асыру аясында Успенка ауылында медициналық пункт салу қолға алынуда.